Мә, банан жейсің ба? Нет, қандай банан? Өзің жей бер. Қатырасың сен. Я же на диете, я думал, кафеге барамыз. Қатырдың ғой сен. О, бля, бір жаман шығып кетті ғой. Қойшы, күшті иіс қой. Бля, сен осырдың ғой деме. Қумашы. Ой, бір звондап қоймай қойды ғой. Тек обедтен кейін бара саламын жұмысқа, айта саламын, бір проблемалар шығып қалды. Блин, күні атып кетті ғой, а. Үйге қайту керек. Түнімен такси өтеді екен. Иә, болды, болды, қайтып бара жатырмын, қайтып бара жатырмын, қайтып бара жатырмын. Е, жандарым, сол мен балам красавчик қой. Мен балама үйленсең, өкінбейсің ғой ешқашан, өкінбейсің. Өзі әп әдемі, кішкене тамақ көп жегені болмаса, жұмысы бар енді. Е, уақыт деген өтеді ғой. Кішкентай кезде жүрсе де, тәтәм салбырап есіктің алдында. Мынаны қара, мынау сүмелек бүгін ауырып қалып, жұмысқа шыға алмаймын деп еді. Жүрісін қара, көрсетемін бұған әлі. Ой, қайда кетіп қалды? Е, Қайрат, заебал, тұр, ей, деме, ұйықтай бермеші, нахуй. Е, бля, қаным ішіп бітірдің. Тұр, ей, Қайрат, жұмысқа кешігіп баратсың ғой. Ей, тұр, ей, ей, Қайрош, тұр, тұр, ей, тұр, тұр, бол, бол.